Ислам танушы Мұхан Исақанның қоғамдағы дін мәселесінен туындайтын жайттарға қатысты пікірі. Дәстүрлі ислам түсінігінде иман мен амал біртұтас па? Дәстүрлі ислам түсінігінде иман мен амал екеуі екі бөлік бөлік ұғым болып саналады. Біздің имам ағзам Абу Ханифа мәзхабы бойынша иман келтіру басқа және амал ол басқа ұғым болып саналады. Тасдиқ, тахрир екіге бөлінеді. Имам ағзам Абу Ханифа өзінің Фихул Ақфар және Әл-Уазия атты еңбектерінде бұл мәселені терең талдап түсіндірген. Ла иляха илляллах Мухаммадур расулуллах, яғни Алла Тағала бір және Мұхаммед оның елшісі деп ауызбен айтып, хаули осыны жүрекке бекітсек, тасдиқтасақ біз иман келтірген болып саналамыз. Біздің имам ағзам Абу Ханифа мәзхабынан бөлек Шафии, Ханбали, Малики мәзхабтарында амал бұл иманды толықтырушы нормаларға жатады. Біздің мәзхабта иман бөлек, амал бөлек болып саналады. Имам ағзам Абу Ханифа біз әлгі айтқан Фихул Ақбар, Әл-Уазия кітаптарында имам мен амалдың бөлігіне Құраннан, хадистен көптеген дәлелдер келтіреді. Мәселен, Құранда білесіздер, Бақара сүресінде ораза ұстаудың фарз екендігі айтылады. Енді соны айта отырады да сапарда жүрген жолаушыға, омырауында сәбиі бар аналарға, қатты науқас адамдарға, немесе жаңағы хадис бойынша қарт адамдарға фидия бойынша оның кафаратын жасауға рұқсат береді. Енді Рамазан айында ораза фарзы бекіді, бірақ біреу сапарда жүр, біреу науқас, біреу жаңа біз айтқандай омырауында сәби бар ана, бұлар оның қарызын жасауына тұлына болады. Енді осы кезде ол осы фарз амалды жасамаған үшін біз оны имансыз деп айта аламыз ба? Әлбетте айта алмаймыз. Немесе имам ағзам Абу Ханифа әйелдердің мынау айлық етеккіріне қатысты айтады. Сол уақытта бұлар намаз фарз болған амалдарды жасамайды. Сол уақытта бұны амалы жоқ демек оны имансыз деп айта аламыз ба дейді. Әлбетте имансыз деп айта алмаймыз. Оның иманы бар. Иман деген білесіздер, имам ағзам Абу Ханифа бойынша оның жеті шарты бар. Алланың бір екеніне, бар екеніне илану, оның періштелеріне, пайғамбарларына, кітаптарына сену, жаманшылық пен жақсылықтың, яғни тағдырдың Алладан болуына сену, қиямет күніне сену және ақырет күніне сену болып саналады. Осыған біз илансақ, нансақ, осы ұғымдарды жүрегімізге бекітсек, онда біз иман келтірген болып саналамыз. Ал амал ету бұл одан кейінгі келетін біздің шариғатымыздағы нормалар болып саналады. Яғни иман мен амал екі бөлек нәрсе. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам кейбір сахабалары соғыс кезінде жаңағы ля иляха илляллах Мұхаммадур расулуллах деген мүшриктерді өлтіріп жіберген өзінің үзеңгілес серіктеріне қатаң ескертіп жазған. Оның сенің жүрегіңде не бар екенін қайдан білесің деп. Егер біреуді біз амалына қарап, егер бұны имансыз деп айыптайтын болсақ, бірақ оның жүрегінде Аллаға деген зәредей бір сенім наным болатын болса, онда соны айыптаған біз өзіміз имансыз болып шығуымыз мүмкін. Пайғамбарымыздың хадисі осындай пікірге, осындай тұжырымға келуімізге негіз болады.